Павлодар облыстық балалар психоневрологиялық арнай медициналық қызмет көрсету орталығының қызметкерлеріне қатысты 16 қылмыстық іс қозғалды. Оның 6-ы заңды күшіне енген. Жүйкесінде зақым бар балаларға жәбір көрсеткен қызметкерлердің 4-еуі 3,5 жылға бас бостандықтардан шектеу жазасына кесілді. Сондай-ақ 2 қызметкерге қатысты сот шешімі шықты. Қала прокурор мен күдіктілер арасында кінәні мойындау туралы мәміле нысанындағы процестік келісім жасалды. Сот үкімдерімен Павлодар қаласының психоневрологиялық орталығының қызметкерлері кәмелет жасқа толмағандарды азаптағандары үшін 3 жыл 6 айға бас бостандығынан шектеу жазаға тартылды. Сот үкімдері заңды күшіне енді.